Оңтүстікте заңсыз балық аулағандарға 1 миллион теңгеден астам айыппұл салынды. Облыста 4 сәуірден бастап уылдырық шашу маусымы жедел профилактикалық шарасы өткізілуде. Жергілікті полиция өкілдері мен бейінді қызметкерлері тарапынан құрылған мобильді топ рейд барысында су қоймалары маңын бақылауға алды. Шара барысында 3 экологиялық қылмыс анықталып, одан басқа заңсыз балық аулағандарға қатысты 80-нен астам әкімшілік хаттама толтырылды. Мәселен, Арыс қалалық ішкі істер басқармасының қызметкерлері жергілікті тұрғынның автокөлігінен шамамен 150 келі заңсыз ауланған балықты тәркіледі. Сондай-ақ, одан балық аулайтын жабдықтар табылды. Бұдан бөлек, балық аулау ережесін бұзған 80-нен астам адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Жалпы соммасы 1 миллион теңгеге айыппұл салынды. Полиция тұрғындарға рейд шаралары 31 мамырға дейін жалғасатынын ескертеді.